жатырмын мен. Енді мен сіздерге қаттырақ айтуға келіп тұр. Мына Қытай бренд телефондарын босқа берсе де, ат басында алтын қосып берсе де алмаңыздар. Huawei, Vivo, Lenovo, Oppo, Mizu, Xiaomi деген телефонды мүлдем алмаңыздар. Және Made in China деген Galaxy телефонын алмаңыздар. LG болсын, Made in China нұсқасын алу өте қатерлі. Ол 100% тыңшылық қызметін атқарады. Оның IMEI кодысы Қытайда сақтаулы болады. Ол арқылы сіздің жүрген тұрғаныңыз, туалетте отырғаныңыз, сіздің түріңіздің қандай екенін барлығын білуге болады. Мен IT маман ретінде осыны айтамын. Және бұл менің ғана сөзім емес. Бұны үлкен америкалық компаниялар, Американың ұлттық қауіпсіздік комитеті Huawei'ді анықтады. Huawei анықталған екен, қалғанда содардың қалған телефондарда біреуі соның ағасы, біреуі соның жиені, біреуі соның балдызы, біреуі соның қарындасы. Xiaomi, Lenovo, Mizu, Oppo дегендердің бәрі сол Huawei'дан тарқайды. Сондықтан да біз осыны дұрыс білейік. Бұл біздің тікелей мемлекетіміздің қауіпсіздігіне нұсқан келтіреді. Біздің тікелей ұлттық қауіпсіздік комитетіне тиесілі ақпар. Бірақ бұны ашық түрде жариялап жүрген ешкім жоқ. Менен басқа осы 18 миллион халықтың ішінен біреу шыққан жоқ, осының тыңшылық қызмет атқаратын ешкім білген жоқ. Аузын суы құрып жүрген талай достарым, талай бауырластарым болды. Осы Қытайдың бренд телефон қызығы алған жүрген. Мен оларға алма деп ақыл айттым. Алма деп ақыл айтсам да, олар менің сөзіме өкінішке орай сенбеді. Мені тыңдамады. Шынайы адамдар тыңдады. Бірақ менің сөзіме сенетін, мені жақсы танитын кісілер менің сөзімді таниды деп, маған сенеді деп үміттенемін. Қытай брендін босқа берсе де алмаңыздар. Смарт технологияларды мүлдем алуға болмайды. Ол тікелей